Елорда күнін құрманғазылықтарда кең көлемде атап өтті. Жиналған көпшілікті алдымен аудан атқамінерлері мерекемен құттықты. Кейін тұрғындар жергілікті өнерпаздардың дайындаған концерттік бағдарламасын тамашалады. Астана отанымыздың жүрегі, тәуелсіздігіміздің тірегі. Егер де тәуелсіздікті ата-бабаларымыздың ыстық қанымен келген ұлы жетістігіміз деп есептесек, елордамыз соның ұлық жемісі. Ол қазақ деген ұлы абыройлы халықтың арманын асқақтатып келе жатқан биік қамал. Аз уақыттың ішінде көркейіп, гүлденіп келе жатқан елордамыз еліміздің егемендігін, елдігін, ерлігін бүкіл халыққа, елге, жерге танытып тұрғаны айдан анық. Жасапаздық пен жаңарып келе жатырған елордамыздың көркеюіне, гүлденуіне жас қазақстандықтардың, жастардың қосар үлесі зор болмақ. Астана дегенде, елорда дегенде кеудемізде қуаныш сезімі кернеп, жүрегімізді жылы лебіз еседі. Гүлдей бер, жайнай бер елімнің бас ордасы, бас қаласы Астана. Жаса жаңа Қазақстан, жаса жалынды жастар.